кеше айтса барып алдын өттім, кетім сұрап бала шағамда өзім де келдім. Айттап әкемді айттап соларды кешірім сұрап енді құран оқысын, дұға оқысын, ниеттерін қабыл болсын деп. Сол енді жаңа кісі сәл иілмей тұр да енді сол қандай болады бұл сол сұрақ? түсінікті. Ол нәрсе бізде ислам дінінде, егер ол мәселе сіздің Аллах тағала мен адамның сіздің араңызда ғана болатын болса, сіз Аллах тағалаға кешірім сұрауменен, тәубе етуменен Аллах тағала кешіреді ол нәрсені. Ал енді сіз біреудің ренжіткен болсаңыз, немесе біреудің ақысын жеп қойған болсаңыз, ол сізбенен басқа адамның арасында болып тұр. Енді ол адам кешірмейінше Аллах тағала кешірмейді деді пайғамбарымыз. Сіз енді оның ақысын жеп қойған болсаңыз, қайтару керексіз, одан немесе кешірім сұрап оны не қылу керексіз. Ал енді бұл мәселеде пайғамбарымыз деп айтты, мұсылман адам ренжитін болса, ол үш күн ғана ренжиді деді пайғамбарымыз. Үш күннен кейін оның ренжуі харам болады деді енді. Үш күннен кейін енді сіз оны кешіруге тура келеді. Демек бізде исламда үш күн сіз ренжуіңізге ақыңыз бар екен. Біреуге сізге ауыр сөз айтып қойса, мысалы, сіз үш күн ренжіп жүре алады екенсіз. Үш күннен кейін бірақ ол сізден кешірім сұрап келіп жатса, немесе өзіңізде оны кешіруге ол міндетті екеніміз. Сондықтан ол біреу кешірім сұрап келіп тұрса, оны кешіруімізге біз пайғамбарымыз қызықтарда онда сауап бар екен деген айтты. Ал енді сіз оның ақшасын жеп қойып па, немесе ақысын жеп қойып, одан кейін кешірім сұрауыңызға болмайды. Себебі сіз оның несін қайтарып беруіңіз керек. Өткенде бір әйел кісі келді, ол кісі жылап келді мешітке. Не болды әпше десем, ол кісі айтады, менің бір туысқаным бар еді дейді, ол маған үйін сатқан еді дейді. Сөйтіп менің ақшаны алып бергенмін оған, ол бірақ қарама қарсы екі үй болғаннан кейін де біреуін сатқан екен, бірімен кісі екі несін. Сөйткенде бірақ ол үйді маған бәрі бермеді дейді. Мен мойындамай қойды ақшасын алғанымды. Мен бір ақша бергенімді не қылсам, ол жоқ, мен сені ақша алған жоқпын деген секілді, ол мені қуып жіберді дейді. Сөйтіп енді сол кісі өмірден өтті дейді. Мен өмір бойы соған жылап келдім дейді, ренжіп келдім сол кісіге дейді. Енді адамдардың барлығы мені кеп қинап жатыр дейді. Барда сен ана кісіні кешірдім деп айт дейді, деп айтып тұр дейді. Мен оны қалай кешіремін деп айтамын дейді да, кешірмесең сен күнәһар боласың деп мені адамдардың барлығы, туысқандар айтып жатыр дейді мысалы. Ал мен оны қалай кешірем, мен оған әлі дайын емеспін дейді. Мен ол менің қанша ақшамды алды, мысалы ол қайтарған жоқ, және де мен оны неге кешіруім керек екен? Мен оны келешекте кешіретін шығармын, уақыт өте келе дейді. Бірақ қазір оны кешіруге мен әлі дайын емеспін. Енді осы мәселем қалай дейді да, мен кешірмесем күнәһар боламын ба сонда дейді. Мен ол кісіге айттым, сіз кешірсеңіз оған сауапқа кенелесіз. Егер сіз кешірмеуге де ақыңыз бар, себебі ол сіздің ақыңыз жеп кетті, ол бәрібір оны қайтару керек. Енді сіз кешірмей өтіп кететін болсаңыз, ақыретте Аллах тағала сіздің ақыңызды ол кісіні алып береді. Ол сіз мысалы ол дүниеде, бұл дүниеде ақшамен алған болса, қарызға жетіп бермеген болса, ол дүниеде ол адамның сауап жақсы амалдарын алады да сізге береді деді. Ал енді ол кісінің сауап жақсы амалдары бітіп қалған болса ше, онда сіздің күнәңізді алып ол кісіге тастайды. Аллах тағала ешкімнің ақысын ешкім жегізіп қоймайды. Сіз оның ақыңыз бар, оның арқасында қалған туысқандары болса да, бәрібір ұрпақтары болсын, сізге оның қарызын төлеу керек қой әкесінің. Ол төлемесе сол әкесі жауап береді, ақша алған адам мысалы. Сол секілді ол мәселе, егер сіз оның бұл ағамыз, егер жаңағыдай мал дүние жағынан болсын, егер оның несін жеп қойған болса, бұл кісіге өтіп кеткен болса мысалы, онда оны қайтарып беру керек, кейін кешірім сұрау керек. Ал ренжіткен болса, немесе оның алдынан өтуіменен, кешірім сұрауыменен ол кісілердің кешіруі енді ол жақсы амал болған болар еді. Негізі біз кешірімді болғанымыз жақсы.